Аралбай ауылында ауыз су қымбат. Қостанай облысы Жангелдин ауданындағы бұл елді мекен тұрғындары тіршілік нәрінің әр текше метріне 1000 теңгеден төлейді. Бұл облыстағы ең жоғары баға. Алғашқыда үйге су келді деп қуанған жұрттың көңілі көп ұзамай су сепкендей басылған. Аралбайлықтардың арыз шағымын тілшіміз тыңдап қайтты. 2 жыл бұрын Аралбай ауылына су құбыры тартылғанда тұрғындардың қуанышында шек болған жоқ. Ендіше ашық көлден тасып шығудың тауқыметін тартып білген халық үшін бұл қол жетпес арманда еді. Бірақ қуаныштары көпке созылмады. Тұтынған судың төлем қағазы келген кезде көбісі абдырап қапты. Су үйге кірген жақсы ғой, бірақ әр кубша метрі бізде 1000 теңгеден. Бұл біздің қалтамызға өте қымбатқа түсіп тұр. Кейбір айларда көп пайдаланған кезінде 3000-нан 5000-ға дейін кетіп қалатын уақыттары болады. Судың қымбаттығынан ауыл тұрғындарының біраз бөлігі бау-бақша егуді де қойған. Тіпті кір қоңымыз, ас суымызға да үнемдейтін болдық дейді зейнеткер Сәбира Шайзадина. Сонда да айлық ақысы 4-5 мың теңгеге шығып кетеді екен. Балаларға да айтып отырмын ба, жетісіне бір ақ рет баняға апарамын, кір жетісіне бір рет су болады. Сосын үйдің ремонтының өзіне байқап, бір жолы адам болған кезде ғана жұрына құлап атқан қора қопсымызды сұрыстап сыламаймыз. Ал енді бақша егіп мал ұстайтын болсаңыз, суға төлем тіптен шарықтап кетеді дейді жергілікті тұрғындар. Қымбат осы айдың алдында 15 мың төледік, мына қалай мына мысалға. Бір айға 15 мың құнмас қалам. Бір қызығы, іргелес жатқан Көгалат ауылында және одан кейінірек орталықтандырылған су жүйесі өткізілген Ақшығанақ ауылында да судың текше метрі небәрі 30 теңге. Аталған елді мекендер субсидияға ілігіпті. Ал аралбайлықтар 2 жылдан бері ондай жеңілдікке ие бола алмай отыр. Өзіндік құны судың қымбаттау болғаннан кейін бұл да субсидиялауға кірді. Қазіргі таңда енді соңғы мәлімет бойынша менің біліп отырғаным, қазір субсидиялағанның өзінде сол 700 теңгенің көлемінде. Алдағы уақытта ол енді қарастырылуда, егер тағы да жеңілдіктер болып жатсақ. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментіне хабарласып білгеніміздей, жақында Аралбай ауылының тұрғындары үшін 706 теңге 95 тиын болып бекітілген. Ал аудандық коммуналдық кәсіпорын текше метріне 1991 теңге баға тағайындауды сұрапты. Енді әкімдік мемлекет тарапынан субсидиялауға өтініш беруге тиісті. Оның қалай, қашан шешілерін ашып айту қиын. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24.